Қаңтар оқиғасына қатысқандарға рақымшылық жасалатын болды. Мемлекет басшысы арнайы заңға қол қойды. Рақымшылыққа іліккендер қашан босатылады? Соттылық алынып тасталама. Бүгін бұл сұрақтарға Сенат қабырғасында бас прокурордың орынбасары Әсет Шындалиев жауап берді. Қаңтарда жаппай тәртіпсіздікке қатысқандарға рақымшылық жасау туралы бастаманы президент Қасым Жомарт Тоқаев көтерген еді. Қыркүйектегі жолдауында көпке еріп жаза бастым деушілерге кешіріммен қарау қажет деген болатын. Заң бұзғандардың бір қатары кінәсін түсініп, өткен іске өкініп отыр. Оларға кешіріммен қараған дұрыс деп ойлаймын. Сондықтан мен қаңтар оқиғасына қатысушыларға бір реттік рақымшылық жариялау туралы шешім қабылдадым. Террористтер мен экстремистер, азаптағандар мен тәртіпсіздікті ұйымдастырғандар және мемлекетке опасыздық жасағандарға рақымшылық жоқ. Олар заң аясында тиісті жазасын алады. Ал рақымшылыққа іліккендер шешімді өздері қабылдайды, деді сенатор Ләззат Сүлейменова. Рақымшылықты пайдаланбаймын. Мен ақталамын дейтін азаматтар бар. Сондықтан да әрбір сол жағдайға түскен азамат өзі шешу керек. Рақымшылықтың игілігін пайдалана ма жоқ па? Бірақ енді көбінесе пайдаланып, сол қатесін түсініп пайдаланып жатқан азаматтар бар. Сондықтан да бәріне бірдей қолданылмайды. Себебі құзырлардың айтуынша рақымшылыққа іліккен азаматтардан толық соттылық бойынша мәліметтер базадан алынып тасталмайды. Себебі олар ақталған болып есептелмейді екен. Состав преступления есть. Рақымшылыққа іліккен адамдар ақталған болып есептелмейді. Бұл оңалту негіздеріне жатпайды. Сондықтан рақымшылық түрінде жазадан босатылған тұлғалар үшін заңнамада белгілі бір шектеулер бар. Атап айтқанда, мемлекеттік қызмет және құқық қорғау қызметі туралы заңнамада рақымшылық акті қолданылған тұлғалар мемлекеттік қызметке де, құқық қорғау қызметіне де жұмысқа тұра алмайтындығы қарастырылады. Олардың туыстарына бұл шектеулердің мүлдем қатысы жоқ. Рақымшылыққа іліккендердің әзірге қашан босатылатыны белгісіз, деді бас прокурор орынбасары. Ол үшін алдымен азаматтар рақымшылық бойынша өтініш жолдауы тиіс. Заң бойынша сот бұл өтініш хатты бір ай ішінде қарайды. Егер қылмысы ауыр және аса ауыр болмаған жағдайда күдікті бірден босандыққа жіберілуі мүмкін. Прокуратураның дерегінше шамамен 1500-нан аса азамат кешірімге ілікпек. Бекболат Сатуф, Ернұр Қалелов, Астана Таймс.